жемқорлықпен батыл күресіп жүрген азаматтарға барынша қолдау көрсетемін. Бұған еш күмән болмауы қажет. Ал міндетін адал атқарғысы келмейтін адамдарға біздің қатарымызда орын жоқ. Олармен сөз де басқа, жолымыз да бөлек. Ассаламу алейкум, құрметті оқырмандар. Осы 2022 жылдың маусымының 5 күні ата заңымызға референдумдар қабылдап, өзгерістер енгізіп, біздің президентіміздің жарлығы бойынша жаңа заңдар еніп жатыр. Сол жерде президентіміздің айтқан сөзі бізге ұнады. Яғни менің бастығым халық. Менің басшы құрамдарым халық. Сіздер. Қызметкерлердің бастықтары өздерінің бастықтары, министрлері. Я біз бөлек тембейміз, сол заңмен жүреміз. Бізге заң шеңберінен шығуға тыйым салынып, шықпаймыз. Заңмен жүреміз, білесіздер. Және заңмен жүруге шақырам. Мен біреуді ұятқа қалдырып, біреудің масқарасын шығарайын деп жүргенім жоқ. Яғни менің күресіп жатырған заңсыздықпен күресіп, сыбайластыққа қарсы күресіп, белсенділік танытып жүрген жайым бар. Өздеріңіз жақсы білесіздер. Тура біздің президентіміздің айтқандай. Енді осы жаңа Қазақстанның құрылуына президент, министрлер ғана атсалысу емес, біз де атсалысып белсенділік таныту керекпіз, ағартушылықпен айналысу керекпіз. Иә, тағы айта кететін, заң бәрімізге ортақ, заңмен жүріңіздер. Полиция қызметкерлері, сіздердің құлақтарыңызға да алтын сырға, заңмен жүріңіздер. Біз түсіре береміз, тоқтамаймыз, түсіре береміз. Қашан заң барлығы орнықтырылмағанша. Тура біздің Шымкент қаласында қазір полицейлеріміз өте тамаша, заңмен толықтай жүреді, толықтай келіседі заңның мәселелерін айтатын болсақ. Например, Алматы облысы, Тараз, Жамбыл облысы сияқты емес полицейлеріміз. Енді мен ұзақ жерлерге онша барып көрмедім. Ары қарай барып, оны да қабылдайтын боламыз, көретін боламыз. Басқа сол заңсыздыққа полицейлер түсіп қамауын қайтарам, сол себептен шығарам. Және басқа жүргізушілер осы әрекетке түсіп қалмауын, заңсыздыққа түсіп қалмауын қайтару мақсатында осындай видеолар шығарып атамыз. Құрметті оқырмандар, біздің каналымызға тіркеліңіздер, таратыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий қалдырыңыздар. Сіздердің комментарий қалдырып, лайк басып таратуларыңыз көптің көруіне себеп болады. Өздеріңе қалаған жақсылықты басқаларға да қалауды үйреніңіздер. Жақсы, сау сәлеметте болыңыздар. Біз біргеміз. Құрметті оқырмандар, қоса айта кететін нәрсе, сіздерге арналып шығарылған жүргізуші мүддесі кітаптың екінші бөлімі шығып жатыр. 18-ші маусымға дейін акциямен сатылып жатыр жеңілдікпен. Қазір WhatsApp нөмірін қалдырам. Соған жазсаңыздар, админдер жауап береді. Сол WhatsApp нөмірде Каспи Голд бар. Жарнасын төлесеңіздер, 18-інде электронды түрде кітапқа ие боласыздар. Жол жүрісі қағидасының көп пайдалары жазылған. Өз құқықтарыңызды қорғап, мүдделеріңізді қорғап, білім деңгейлеріңізді көтеріп жүргендеріңіз біздің қазақстандықтар үшін өте үлкен пайдалы. Қолдасылған сияқты болып жүреді да бұлар. Міне қараңыз. Бұл ұзын ағаш тағы. 7-ші маусым 2021 жыл. Жаңағы сияқты тонированный, иә? Тонировка жоқ па? Онда жанына бір белгі шығу керексің ба? Алдында да номер жоқ еді ғой, біздің регистраторға түсті ол. Тоқтасын, иә, қашып кетеді әйтпесе. 400 рет түсіріп алдық қой, біздің деген. Анасы да 5 номер. Ұзын ағашта тек 5 номер жүреді екен. Не деген заңсыздық дейді? Бетон. Біз қашан жүреді екенбіз өйстіп? Алихан, жондашы. Алмайды мен кінәсі. Болды, ал жондай бер, қайта мен. 12-ші рет жондап отырмыз деп. Екеуі ана полиция жаққа бұрылды как раз. Жүзекке зонда отырмыз. Алматы облысы Жамбыл ауданы Ұзынағаш қаласы. Тоқтаса тоқтаймыз қасына. Бұл артына тоқтасы кірсін ба? Иә, тоқтасын да. Осы жерде тоқтап тұр аварийный шағы. Полиция. Без ремень. Тонировка. Біз қашан жүреді екенбіз? Осы полицейскийлер сияқты тонировка біледі. Жоқ қой. Қарау ғой, уақыт.
Құрметті инспектор. Мына тонировкада біз қашан жүреттік еміз? Уалейкумсалам. Жоқ, бұдан қалмыз ғой. Біз тонировкада қашан жүреттік еміз? Міне, дин сау адамдар сияқты. А, тонировка деген ба бұл? Мына жерде тонировкасы бар ма не? Жоқ, учеттан шығып кеткен ғой, бұрын. А? Учеттан шығып кеткен. Жоқ, дұрыс қой, қайда транзит номер қайда? Учеттан шығарып алып, тонировкамен жүре берейік онда. Сіз өзіңіз таныстыңыз шы бірінші алдымен. Алдымен өзіңіз таныстырыңыз. Жоқ, кетпей тұра беремін. А, өздері мен сіз отырып. Полиция бекетінің алды. Сол алдында көше болғандық ма, кездейсоқ бір полиция келіп қалды, есімі Аманай болса керек. Ол да қауіпсіздік белдігінсіз келген, басқа камераға түсті, ода видео дәлелдеріміз бар. Оны келесі видеоларға шығаратын боламыз. Бедіремен келе жатыр қой. Қауіпсіздік белгісі келе жатыр. Өзіңізді қауіпсіздік белгісі келе жатыр ғой. Қызметтік куәлік. Жо, карт. Старший лейтенант полиции Кененбаев Аманай Саяхатович, инспектор службы взвода 016-01-2024, түріңіз келіп тұр. Бет номер. Арнай экипаж шақырды. Мен асама таңыз ғой. Аман жасыңдар ма? Қызмет куәлік. Қызмет көрсетесіз ба? Атыңыз, түріңіз ұқсап тұр, әйтеуір бір екі рет көрген сияқтымыз. Қарашалов Елдар Ерікұлы, 2025. Полиция полкінің взводының қызмет инспекторы. Лейтенант, сіз машалла, біз қашан жүреді екенбіз осындай тонированный есептен шығарып алып, штрафқа түспей шешіп басып алдын көтеріп айдап, біреуді соғып кетсең де, біреуді соғып, есептен шығып кеткен дейді. Есептен шығып кеткен екен. Қане көрсетіңіз атыңыз. Учеттен шығып кеткен ба? Анандай Камал Нұрсұлтан. Транзитный номер деген болмай ма? Нұрсұлтан болды. Бермеді. Қайтсы онда істедің? Салаулейкум. Қалыңыз қаласыз ба? Жақсысыңдар ма? Әдемі машина беріп жақсы болып қалыпсыңдар ғой. Ой. Алла берекелесін. А, бұл кісі ма? Бұл кісілер өзі сондай. Заң бұзып үйреніп қалған. Бір рет емес, бірнеше рет ескерткенмен бұлар. Міне. Тоқтаңызшы. Бәрі тонировка мен рейд болатыр бұлшы ұзын ағашта. Тоқтаңыз, қашты ана тонировка? Қашты, қашты. Сіз неге реагировать етпедіңіз? 100. Жоқ, неге тоқтатпадыңыз? Сіз команда беру керексіз ғой. Жоқ, тұрыңыз осы жерде, тұрыңыз. Жоқ, рацияға бер, рацияға бер. Бірінші мынамен айналсын. Жоқ, айттырмыз. Қараңыз, біздің Қазақстан Республикасының заңында көлік құралын мемлекеттік тіркеу номерлік белгісіз басқаруға бола ма? Болмайды. Болмайды, а? Есептен шығып кеткен болса қандай күйде басқару керек? Транзит, арнайы транзит. Жоқ. Адам кеттік, эвакуатор. Тонировкасы, тонировкасын шештіріңіздер. Көтерші кішкене терезесін. Не? Полиция болса тонировкада жүреді, біз болсақ жүре алмаймыз. Халық деген іші күйіп жүр ғой. Халық күнге күймейді да, полициялар күйеді екен. Не ол? Құжаттарын көрдің ба? Көрдім бәрін. Сіздің атыңыз кім еді? Аманай. Танып тұрсыз ба? Иә. Копаның ар жағында. Бәлкім. Сонымен Қарғалы ауылынан 3 автобус бала шағаларды сопровождать еттіңіз. Азында қызметке тұрдың ғой. Планшетіңді алмадың ба өзіңе тиісті? Жоқ, енді сопровождениеге деп айтып жатырмын. Бәрібір, бәрібір саған бекітілген планшет болу керек қой. Міне, құрметті оқырмандар, кейбір полиция қызметкерлеріміз анықтан анық правонарушениелерін жасыратты. Әкімшілік бұзушылық орындамаған талаптарды бұзған правонарушениелерді бұрмалайды. 665-ші, 660-ші баптарда көрсетілген ол жайлы дәлелдемелер. Менің айтқым келгені, планшет сұрадық, планшетім жоқ деп, жұмыста алмағам деп, бүгін мен қызметте емеспін деп
ұрды. Сөйт біздің балдар барып, видео камерамен машинасының ішінен планшетін тауып алып, сол кісіге бекілген. Ой Алла, ол да басқа видеода бар, оны да шығаратын боламыз. Табельдік қару жоқ? Қару жоқ дейді. Бұл кісіге қимылдамаңыз, белдіксіз қимылдауға тыйым салады дейміз. Біз сонда жай қарапайым халық. Артында отырсам да білесіздер ғой, қылқынып отырамыз. Сонда біз қылқынып отыру керекпіз да бұл кісілерге әдімдей. Жүре береді екен. Кішкентай қимылдадым ғой дейді де, 1.5 метрдей. Ұзақтан түсіріп келе жатырғанымыз да бар ғой. Танеров кісімен көрінбеді, бірақ қасына тоқтаған кезде анық көрін. Белдіксіз. Мына полиция полк тұрған жоқ па мына жерде? Кім? Аманай. Мына жерде полиция бар емес па? Шақырса біреуін, любой біреуін. Кім командир? Ана Болат Бақтов іш пе солар ма? Или Алмас Кенегбаев па? Кім еді? Кенгебаев па? Батальон. Жас бер деп мына полиция қызметкері жалынып жүр. Мына Аманай деген қызметкерге. Бірақ оның планшеті жоқ екен. Жұмыста жүрген жоқпын дейді даже. Кабурасы жоқ. Танеров жазып берсін. Танеров күні устранить ете берсін. Шеше бер я. Белдікке де жазады ғой. Иә, белдікке жазады. Мен тоқтап тұрдым ғой. Жоқ, сен аяқтан келесің. Бәрін түсіріп түсіріп. Видео тұр ғой. Көріп тұр. Танеров қандай қатты 100% бетон емес екен ен. Бірдеңе, үшкір бірдеңемен қырмасаң ол. Тек қанандай бір. Тыйым ба? Свежий ғой дейсің, иә? Ne tanıyor musun ben? Cüre versin ben. Cüre versin ben. Biz gider ruhsat versin onu. Ya cah zang bilesin mi? Koyu ka bolatın. Niye biz bolatın zang var? Ha? Bolmay mı? At oldu. Yer atıl atınız mı? Yıldar. Yıldar. Вот. Міне, енді біздің президенттеріміздің айтқандай прозрачный болып жатырсыздар. Айтпесе не деген тығылып халықтан. Күнге бүйіп кететін жақсылар ба? Асты қалды, асты. Асты болған жоқ. Көтерсеңші. Көтерсеңші. Мен сізге қарадым. Бар ма екен планшеті? Әкімім сұрасын. Кодексін бұрмалап тұр ғой бұлар. Толтырғысы жақпай. Толтырғысы келмей бір-біріне. Қарға қараған көзім шықпайды деген атам қазақ бекер айтпаған. Соған амал жасап тұр олар. Ә, президенттің Ахметжановтың айтқан сөздеріне амал жасамайды да. Ажанда қыз. Сіздерге халық қарайды ғой. Көтерсеңші Нұрбол. Давай хаттамасын толтыра бер әреке. Пока мен сізге хаттама, енді жаңа машинеде ақау болмайтын шығар. Мына қырсаңшы. Rahatla, gürültülere kalkındap. Alex, sen şimdi o şeymiş istedim taksiye. Canınızda alınlar, usta suradınız mı? Size tabiriyim ben de. Anak sizden. Ha, uz ayıttı ya. Ayıttı ise arıca şeymiş, o şeymiş istedim. Yıldır ne mi? Kim? Yıldır. Yıldır basmayın çıkarız. Tanirovka. Ә, Елдар? Баспаймын. Енді я Қазақстан заңын бұзбайтын шығар. Уәде беріңіз халықтың алдында. Кәне антыңызды беріңіз, министрімізге берген анттарды. Халыққа да беріп көрсеңізші. Лавабой тұра берсін ба? Ха, лавабойда да бар ма? Ол кірден ғой. Алыңыз, алыңыз. Лавабойда бар болса алыңыз. Бетінде броне ғой. Не броне? Ана Танеров шығып қалады ғой. Жақсы біледі, бір көргеннен біледі. Танеров жазып берсін. Ой, жазып берсін. Тостықта. Бұрын жыртайын ба? Иә, алдын жырта берсін. Сіз жырта бер, мына кісі жаза береді ғой. Сіздің есіміңіз кім еді? Елдар, Елдар. Елдар мырза. Сіз енді учеттан шығарып тастадыңыз. Жоқ, номер қоямын. 2 күн жүрдіңіз, иә? Уақытыңыз жоқ шығар бәлкім да. Енді айдап жүре бересіз ба? Тағы 1 жыл, 2 жыл жүремін ба? Мен кеп тоқтадым дей. Ясы жоқ тұр, ана кісі енді тағып отыр. Жүрек қозғалайын деп отыр, сорай қалай. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Сенде біз безіремен бәрі екеуіңіз де көрініп тұрдыңдар ғой. Танеров күн жүрген адам ремен тағы ма шеш? Мұрным кесіп беремін бар ма? Танеров күн жүрген адам ремен тақса. Ішіміз ауырып кетті бар ғой. Танеров күн несін таппай жатсың ба? Жоқ. 505 5-ші штат. Жаздың ба? Ә, болды.
Мен осылай заңгерлер, блогерлер тәртіпке салмаса сіздер өздеріңіз бір-біріңізді тәртіпке салмайды екенсіздер, е? Марат Ахметжанов мырза, міне, сіз кешегі сөзіңіздің үндеуіңізде, халыққа үндеуіңізде жаралағанда айттыңыз. Өзіміздің ішімізде бар алдаушылар, сыбайластықтар, қылмыскерлер. Міне жүр. Құқық бұзушылар дедіңіз. Жүр міне. Сізге бағынбайтын адамды біз тәрбиелеп жатырмыз. Блогерлер, активистер, белсенділер. Қата не өкпет сонша? Планшетін батарея сөйтіп қалмасын айтып. Дамна өлеңді берсе де бәрін өзің жазу керексің де. Бұрынғыдағы да. Бұрын бір жазсаң болды, сағаз бәрі шығатын еді ғой. Бәрі шығатын еді, қазір дамна өлеңді берсе де именно бәрін жазу керексің де. Лобовой шештіңіз ба? Шештім. Енді ұстамайсың ба? Тоқтатпайсың ба? Ақыр планшеті бар екен. Мен планшетім жоқ деп жаңағы біреуді қашырып қойдыңыз. Жаңа біреу. Тоқтатпай. Үлгермей қалыпсың. Сіз жоқ, сіз команда бересіз, тоқтатыңыз болды ғой. Оны не бағынбаушылықтағы үстінен жазатын еді. Бағынбады ғой негізі. Так, кетті. Ремен. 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 Жо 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 жо, ереге ондай нәрсе жоқ. Ремен жаз. Не? Артқа айтар жүрдім бүгін жазып жазды. Шығар жібердім. Болды бұрын, тонировка жазды, ремен жазды, енді ренжімеңіздер. Не? Не? Мен оны ештеңе деп тұрмын. Дұрыс жазсың ғой, ештеңе. Сен заң қорғаушы қызметкерсің. Иә. Және заңды құрметтейтін қызметкерсің. Және заңның талаптарын орындау керексің. Болды. Жазамыз? Жоқ, жоқ, ол мен қарсылығым жоқ. Қарсылығым жоқ. Қалай қарсылығым солай. Қалай қарсылығым? Білдің ғой тонировка бар екенін, иә? Білдің ғой тонировка бар екенін сатып алған кезде. Қапсалған кезде? Ә, қапсамайсың ба? Білдің ба, білмедің ба? Генерал келе жатыр ма? Білдің ба, білмедің ба? Генералдар жүре бермейді ғой. Жақсы, білдің ба, білмедің ба, елдер? Тонировкасын. Білдің ғой, ә? Біле тұрып андай қыла бересіздер да, біле тұрып. Білдің ба соны, қапсамайсың ба? Әлде көзіңде ақауың бар ма? Жоқ. Көре алмайсың. Подписчиктерге айтып қой, мына көлік тағы көретін болсаңыздар, без номер сразу. Номер дайын, біз бар. Номер дайын дейді ғой. Номер дайын. Автоматтық сияқты. 89-шы бап, 2-ші тар. Номер дайын. Номер дайын. 2 метр 1 метр. Раниса жоқ қой, ма? 2-сі. Жоқ, 590 час 1-де алып шын ана. Палат тұрған. Тоқтат, тоқтат, тоқтат. Команда бер, команда бер. Команда бер, тоқтат, тоқтат. Тоқтат, тоқтат. Бар, сөйлесіп, сөйлесіп, сөйлесіп барсай. Жолдың ортасына тоқтай салды. Так, қауіпсіздік белдігін өзінің тақпағаны үшін. Енді біздің жол жүріс қағидасында не дейді? Жолаушылар, тақпаған жолаушылар тасымалдамау керек дейді. Екінші хаттамасын толтырыңыз. Екінші жасын. А, ол бірде, по-моему. Міндеттемелерін айтып түсіндіреді ғой, түсінің ба, жолаушыларға. Ол айтпаған демек. Мұны тақпаған соң. Анаған толтырмайсың? Мынаған толтырасың депті. Толтыр, толтыр. Қойып тұршы кім? Толтырайықшы, қойып тұршы, жіберші. Е. Бұлар вообще заң жүрмейтін сияқты ғой бұларға. Кім бұл? Заң аясында. Полиция ма? Машалла. Міне өзіміздің Қазақстанның полицейлері. Заң жүрмейді, уайым сау. Қызметтік куәлік. Заң жүрмейді деген жоқ. Заң жүреді. Заң бәрі. Заң жүрсін. Біз артында отырсақ та құқығын отырамыз ғой, тақ. Әлде біздерге, сіздерге ерекше, бізге ерекше заң бар. Капитан. Заң талап етіңіз. Жоқ, мынаның екі қатамасын толтырсыздар. Учасковый инспектор. Күтеді бұл. Енді тұра тұрыңыздар. Бір шеш бар. Дұрыс қой енді. Ей, жібере қойшы. Толтырсын, кетсін болды. Ей, қызықсың ә сен де бір. Жоқ, кегенде пассажир ғой біріншіден. Ол рульде отырған автокөлік емес. Иә, рульде отырған. Иә, рульдегі отырған кесің ба? Одан кейін рульде отырған кесің. Иіңдеш, иіңдеш, ұмытып қалатын сияқты. Ол қағып отыр ба, полиция? Тағы бір хаттама жазды. Неге? Жолаушы тақпады ғой. Сіз міндеттемелерін айтпадыңыз оны. Жол жүріс қағидасын білесіз ба? Білмейсіз ба? Жолаушы тақпады. Сұрақ қояйын ба? Сұрақ қояйын ба сізге? Білем, білем. Мен де егер кеспесеңіз YouTube-қа шығарамын. Елдар, егер кеспейтін болсаңыз YouTube-қа шығарамын, көресіз сіз. Жоқ, жоқ, сақпат. Менде бар ғой видео. Братан, мен алдамаймын. Алхамдулла. Еш уайымдамаңыз. 93-01-06-301-101. Қызметтік куәлігін көріңдер.
Не дик кетті ма? Водитель. Водитель гражданский, а ұрлық болған дейді. Самол простой. А сонда ананы жүргіш айтпай ма не жолаушы тағбалар? Тағбалар деп айтпай ма? Оларға заң жүрмей ма? Қоқтай, жақындатсай. Қоқташ, тоқташ, жәрдем керек болатыр ғой, тоқтасаң ба? Бачет жоқ, анау жоқ, мынау жоқ. Сен жаңа шақырғандарың шығар? Жоқ. Олай кен шығарып отырсыз? Бірінші жас. Вот, тататыларды. Бізге, бізге жәрдем керек болады, түссінде бері қарай. Жақсы, түссінде бері қарай, не болса да. Көте жабысып қалмаған шығар, сұлтанала, қандай қызметкер болса да. Түссінде? Қазақстан халқына жәрдем керек болады. Не, жәрдем бермей ма? Мына елде мен дүниет құрмасын. Көріп тұрсыз? Без номер, көтеш. Айтты жер сен Қазақстан Республикасында жүрген мысалы. Ары қарай 5-ші нәрсені не дейсіз бір ламыз? Эвакуатор шақырмасыз бар ма? Бұны қай жерге апарамыз қазір? Без номер. Қаптамасын толтыр, айып тұрақтың өзін ұйымдастыр. Жоқ, бұл автокөлік. Өзі жүре алмайды ғой. Сіз артыңыздан айдап отырып автокөлікті неге апарасыз? Бұл қаптамасын без номер толтырыңыз. Сіз бүгін қызметтесіз бе? Жоқ. А қызметте емес пе? Қызметте емеспін ғой, мен сопровождениеден келетінмін. Осы қаруыңыз жоқ? Қару алмағанмын, сопровождениеден жаңағы бала шағаларды экскурсия дейді ғой, үш автобус, 150 бала. Сіз қызметте болмасаңыз мемлекеттік автокөлікті басқара аласыз ба? Или басқара алмайсыз ба? Бұл бастықтың рұқсатымен. Бастық осындай рұқсат берді ме? Яғни бастықтың осындай рұқсатымен басқара аласыз иә? Баянатпен как положено, қағаз жүзінде. Письменный десеңізші. Соны түсінбей жатырмын. Кәдімгідей бірақ беспредел екен ағалекенович, мына жақша. Гражданскийлердің өздері без номер, тонировка, ана қап қара бәлесін жапсырып алған анау несіне наклейка номерге ше госномерге. А жирный. Иә, жирныйды. Беспредел деген мына адам бар ғой. Біз аллаға шүкір Шымкент тәртіпке келіп қалдық қазір. Көтеріп көтеріп вопрос тәртіпке келдік әзір Шымкент. Алло. А лавой тасеге? Лавой түсіндіріп жібересің бе? Жаңағы екі белдік. Екі белдік и бір тонировка. Тонировка? Үш қаттама кетті. А, енді бекіттің. Енді төртіншісі. Енді бекіттің. А, лавой да түсіндіріп жіберу. Осасын тез-тез қаттаманы отыршы. Айтшы, енді айтшы. Елдер айтшы тезірек. Енді айтшы. Енді айтшы, елдер жаным кетіп барады, жаным шығып барады. Кетіп барады мен. Анан толтыра тұр. Болшы, енді айтшы. Жаным толтыра тұр. Ана номерді, номерді қазір сіз шықсыз ана үстіндегі бар ма? Бекітілді ма? Қызбен таныса болады ма? Болды. Өзіңізді правыңыз бар ма? Өзіңізді правыңыз бар ма? Өзіңізді
Жаңа гана тас дейт дейт мынан. Анвар мойындадыңыз ғой, ішін лайға толып отырған, е? Жаңа тас деген білмеймін де, мына іші лайға толып отыр ғой, қарасыз. Ма, мынан жаңа тас дейт деп айтпай қойшы енді. Ұят болады. Міне, қасыңыздағы жолаушы енді жүргізушінің айтқанын айтып тұра береді, потому что ол білмейді ғой. Бүгін мен 1 сағат алдым, 2 сағат. Сіздерге видеоға айтсай, мына жерге сен тексерушілерді жібесіңіз осы районға. Құрметті Марат Ахметжан мырза, бұл видеода сіздің назарыңызға болатын болады ертең YouTube желісіне арнайын. Көлік құралдары не соответствует, талап стандарттарға сай емес. Ламовойлар жарылған. Жеке куәлігін алыңыз. Кенен бұл путевлисте бар ма, жоқ па, соны да көргісіңіз бар. Мүмкін басқа бір досыңыздың несін айдап жүрген шығар. Техпаспортыңыз жаныңызда ма, Анвар мырза? Көрсетіңізші техпаспортты. Артында ремендері жоқ, талап стандарттарға сай емес. Бар ма? Копиясы болса да болады. Атын кім өтті? Копиясын беріңіз. Ананың бағанағы Кыргызский номермен ташқан тұр. Мына жерде бізде 13-те айрықша белгілері бар. Айрықша белгілерінде енді мынау сізге мемлекет бекітіп берді, дұрыс, мен мойындаймын оны. Мемлекет бекітіп берді. Бірақ осы техпаспортта болу керек. Сіз жол жүріс қағидасын білесіз бе Қазақстанның? Қазақстан жол жүріс қағидасында техпаспортта особый айрықша отметкісінде жазылу керек мынау. Егер сіз мына көлікті өзіңізге бекітіп алып жатырған кезде бастықтан сұрау керексіз. Кім бастығыңыз мынаны сізге берген? Кім бастығыңыз, аты? Начальник жүрінчесті. Кім аты? Ибраим. Ибраим мырза. Кешіресіз, мынада жазылмаған екен. Мен Қазақстан заңын бұза алмаймын деп айта аласыз ба? Әлде білмедіңіз ба? Білмедіңіз, иә? Демек білмейсіз та ПДД-ні. Көрдіңіз ба? Мына жерде жазылу керек. Бұл переоборудование болады. Қайттан хаттама толтырылады сізге. Түсіндіңіз ба? 4 хаттамаңыз бар қазір сіздің. Келісесіз ғой, иә? Болды. Толтыра бересіз 4-ті. Без ремен жоқ. Мынау и бағана фар бір жағы жанбай тұр деп отырсыз, иә? Ана номерін түсірді. Подписчиктер айтты, көрінетін болса бізге хабар берсін. Фото, видео фиксация. Тағы да мына номерді көріп атыстар ма? Осы номер қайттан Ұзынағаш, Фабричный, Қаскеленде заң бұзып жүретін болса, бізге тағы видеосын жіберіңіздер. Бұл көлік құрал стандартқа сай емес. Утилизация өтіп кеткен ба? Жоқ, жоқ, көрсеңізші, біздің көлік құрал, біздің ақшаға қаражатқа алынған көлік құрал ғой. Ар жағында бірізбен? Иә, баллондардың өзі неше түрлі болып тұр ғой. Арты зимний. Білесіз ба, кеше министрдің жолдауында ше, бірінші маусымда летний баллонға кірдік, бірінші маусымда. Бүгін 7-ші маусым, но не өзің зимний баллон? Не деген заң бұзып отырсыздар, мен түсінбеймін осы. Заң вообще Ұзынағаш, Фабричный, Қаскелеңге жүрмейтін сияқты ғой. Мен түсінбеймін. Техникасына қарауымыз керек қой. Ой, сен қалай? Амазың ба? Машалла. Ой, тұрсың, мен демей қарап. Енді не деймін? 5 тоқсан шығатын, 5 жылдан. Қалай жағдай? Жақсы, Аллаға шүкір. Ишаманыз. Альхамдулилла. Сонымен құрметті көрермендер, біз ана учаскелік полиция бар ғой, Nexia. Қазір тоқтатқанбыз. Анвар деген жігіт. Соған екі хаттамасын толтырып бердік. Негізі 5 нарушениесі бар. Өтініш қылды. Мен 80 мың айлықпен бұны төлей алмаймын ғой деді. Сөйтіп жағдайына кіріп түсініп, негізі бір хаттама толтырамыз деп ойлап отырдық. Аманай шустрый деп екі хаттама уже толтырып қойған екен. Хайр иншалла. Енді оның артынша бастығы келді, капитан бастығының замы ма, сол Ұзынағаш роводының аты Дамир болса керек. Дамир, иә, Дамирге айттым, мынаның бір хаттамасын сіз төлеңіз. Қалжыңдап та енді ана жағдай жоқ екен дедім да, сіздердің нарушениелеріңіз ғой, көлік құралдарының алқа салқасын шығарып беріп жатырсыз, бұл неғып төлеу керек деп, екі ортада неғып бұл өлу керек деп ескерттік, айттық. Ары қарай жалғастырамыз. Ол сол екі хаттамасымен кетті, ренішін білдіріп. Қайда жүгірген? Хаттамасы тоқтады. Үш нарушениесі бар. Ұзынағашта заң жүрмейді. Иә, заң жүрмейді сияқты. Үш хаттамасын толтырып бер. Бұл вообще полицияға келді, полицияның туысқанына бірдеңе соқты. Жең жемшер, жең жем. Құрметті оқырмандар, соның арасында бағанағы тонированныйға 4 хаттамасын, Nexia-ға 2 хаттамасын толтырып беріп жатқан кезде Сараковка, қара түсті Сараковкада номер есімде жоқ, видеода болады. Қара түсті Сараковкада бір әйел кісі келді. Дамир, қалайсың? Бір шет тұрмайсыңдар ма деп.
Bizdin başka kameraya katısıp kaldı onun söyleyen sözleri. Özü kavustuk beldiğiniz siz geldi. Söyüt, ne dediniz, ne dediniz? Toktanış, toktanış dedik. Artka kaydı, artka kaydı bu barısında. Avarenki şakladı. Artka jürü barısında. Söyüt, polizia oğan talap koydu. Jolduğun onun jağına toktanız de. Beldiğiniz siz. Hattama tolturu barısında. Damir, ündemit. Bilmeyim, tanımayım dedi. Kenen tanıydım bu şıktı. Kenen karındasım deyip şıktı. Ano önüm deyip şıktı aytır. Karındası. Aralarında bir жақын кершілік бар шығар, енді ауылдың азаматтары бір-бірін танитын шығар. Күнде көрісіп жүрген, немесе нарушитель постоянно толтырмай жүрген. Полиция бола тұрып, заң бұзушылықтарына реагировать етпей жатырғанына халық ашулы. Таныс болса, хаттама толтырмайды. Менің өзім туған інілерім, ағаларым хаттама толтырған, егер заң бұзса. Ешқайсысын араласпаймын, білесіздер ғой. Барлық полициялар, біздің Шымкенттің полициялары оны жақсы біледі. Менің айтқаным, айтпақым, бұл жерде полицияның реагировать етпегені, ана әйел төрт нарушениесі бар, тоқтаттық, хаттамасын толтырып жібердік ол кісіге де. Дәмердің көзінше. Менің Алихан қасымда бір-екі сөздер байқап қалған, енді жеңше шығар деді ғой, жеңше шығар, мүмкін әйел шығар, білмейміз ғой. Sizin akkeniz var, ana kısa. Önüm de batır mısınız ben? Önüm emeysin. Koşta da cürgen, cümüşte cürgen kızlar bu. Alo. Ratişka değil. Yestir mi yestir mi hadiniz? Kadri. Bir telefon. Bağın 42 numar. Oy. Mene, mene. Ne biz numar? Mene, mene, mene. Mene, mene, keles mi? Kes, kes. Özgesin. Міне. Сонымен мына басшы құрамның бірі капитан Дамир деген атты кісі Айдар деген роводың начальнигі шақырып атыр деді. Мен айттым, өзіңіз келіңіз дедім, мына жерде телефонмен айтып жатыр. Өзі келсін, менің уақытым жоқ дедім. Мына жерде тиісті нарушительдерге тиісті хаттамаларын толтырайық дедім да. Сонымен қоймай қазақшылық қылып алып кетті роводаға. Сіздер ойламаңыздар, Асекең барып келіседі екен, не қылады екен деп. Мен алхамдулла қазақпын, мәдениетті қазақпын. Әрбір Қазақстан азаматы бар адамдар менімен танысам деп тұрса, қазақшылықпен танысу мен борышым. Бұл азаматтық борышым. Барып бәрімен танысам. Разговор жоқ, Айдар мужик, өте орынды. Тиісті адамдар өздерінің тиісті заң аясында шараларын алады Асеке деп. Иә, бірақ шығармай қойшы YouTube-қа деп. Біз шығарамыз, халыққа көрсетеміз. Неге? Себебі заңсыздықты көрсетеміз. Заңсыздықпен бізбен бірге күресеміз. Халық менің бастығым. Ол сол полицияның бастығы шығар, бірақ менің халық менің бастығым. Халық. Мен халық үшін тұрып берем. Әрбір қазақ менің жалғызымын. Сатрудник. Я менде анық бұның жоғары бар мен қазір. Фотосын шығарып берем. Сізге өтірік қойып қоямыз. Мен түсірді ғой жаңағы. Несі көрсетсін? Фотосын ба? Бүйтіп алып тұр ғой. Просто мынау телефон қысса қарайып кетеді ғой, қап қара болып тұр қазір. О, бля. Жоқ, мен оны саған тауып беремін. Жоқ, жаңа анау YouTube-та жам жарық болып шығады. YouTube қатырады ғой, YouTube ана. Жаңа түсірген кезде нақты көрінген ана, мен түрін бір примерно байқадым ғой. 125. Жарық қылған кезде көрінеді ғой деп. Түсіріп отыр ғой, жарық қылып отыр ғой, көрінбеді, түсіріп отыр ғой. Көрсем танимын, Қырғызстанский номер 325 болды ғой. Сіз начальник емессіз ба? Қызмет көлікпен танысып өтші. Ана қасыңыздағы біреу жіберсе 325 пакет деп. Так, Қожахметов Дамир Мұратович, начальник отделения. Бәріне, бәріне сөз келтірмесең, сіздің ініңіз де қатын болып кетеді ішінде. Сіздің әпкеңіз балағаттық сөздер айтып, сіз шара қолданасыз ба? Әпкеңізбен айналысып отыр. Інім деп отыр ғой. Мен әпкем емес деймін. Танымайсыз. Сіз как сотрудник бар шара көре аласыз ба? Пожалуйста.
Арыз эки түрлүү болот. Бирөө письменный, бирөө устный болот. Бул балагаттаган боюнча. Устный арыз. Инспектор кабылдап атса, азыр патруль баштыгы уже өзүн жумуштап турат. А сиз как начальник ретинде эч кандай реагировать этпейсиз? Жок, почему реагировать? Кетемиз кас. Нетсин ишин? Күттүңүз. Ана бул кыз. Э, бак патрульс полный карап чык. Стоп, бар. Ар экен бул. Не, патруль берет. Бардакстан деп та. Расы. Азакен бирөөдүн баратынбы? Жер Алихан бар. Мен барам, мен барам. Жакшы. Алиханга кетип берип кет. Асеке? Э, муну билдиги жок. Видео қосамыз, атына кісі таған. Алихан, бас номер кіне бәрі кесеші, артында бірге жүктері жоқ көрдің ба? Алтында ба, артында жоқ. Кейінгі болон тағы, ба? Қалыш. Айтпаймыз, айтпаймыз. Он рет айтпаймыз. Айтпаймыз, айтпаймыз. Ана водитель ишетип отуру го, толтурсаңчы. Номер атыңыз кимден айтышы? Сиз атыңызды айтыңызчы. Айтам. Арман. Көрүнө. Энесине зыян тиетин деп турган жок болу. Эми бул полный толтурулду го буда? Толтурулду. Жоо, аа. Тамагайдан таван. Мен сөйлөйм. Мына бар-бар ремен такпай отур. Капитан агасы бар, энеси бар. Не кылат ременди? Таа. Капитан агасы бар кезде ремен керек эмес. Мене құрметті ағайын, осы қарындасымыз ба, әпшеміз ба білмеймін, ана капитанның әпшесі ма, или қарындасы ма, сіңлісі ма білмейміз. Қауіпсіздік белдік тақпай кетті сол кейі, хаттамасын толтырды. Әрекең ұялып, әйел кісі ғой деп, бірақ хаттама толтырып беріпті да, мен қазір звондап анықтасам. Не дейсіздер осында әйел кісілерге? Полиция қызметкерлері, таныстары бар.
ол жол көлік оқиғасына шалдығатын болса, Алла сақтасын, полиция аман алып қала ма? Қауіпсіздік белдігі ғой себеп болатын оның жанын аман алып қалуға. Менің таңғалып жатырғаным, РОВД-ға кірдік, таныстық, шықтық, болды. Мен айттым, видео шығарамыз дедім, ренжімеңіздер дедім. Ешқандай не жоқ дедім, дұрыс дедім. Бірақ бұл бағана Алматы облысы, Ұзынағаш елді мекені ма, қаласы ма, Жамбыл ауданының өте көп екен. Танировкеде белдік тақпайды, полицейлердің өздері белдік тақпайды. Бізде бірнеше видеолар бар. Мына бірінші жас деп шығаратын боламыз. Сау сәлеметте болыңыздар. Қазақстанның заңдарын бұзбаңыздар. Бізге заң бәрімізге ортақ. Каналымызға тіркеліңіздер, комментарий қалдырыңыздар. Айтпақшы бағанағы Сараковкадегі қарындас па әлі әпше ма? Сізде комментарий қалдыра беріңіздер. Сіздің комментарийыңызды менің көрермендерім оқуға дайын.